мынау деген адырғы дейді. Мынаны аржағын көтеріп, астына түсіріп, үстін көтеріп тұрасыз. Мынау қылыш ең маңызды атқаратын жұмысы, мынаны нығыздап отырады соққанда. Мынау деген кәдімгі теру ағашы. Оюлардың бәрін, узырлардың бәрін жаңағы санап есептеп отыруымыз керек. Жаңағы біздің мосты бел ағаш деп отырмыз. Екеуін жаңағы ұстаттық, күзеу, жіп, күзеу жіп тұрған. Бөліп тұрған жіптерді. Қолға алған соң сүйіп істеген жұмысыңды ары қарай жалғастырасыз. Неге десеңіз, мына өзіңіз әдемі екенін көресің, көзің жетеді, және өзің мамандығың, өзің сүйіп оқып жатқаның қандай керемет құндылық.